Сәлем, достар! Ал біздің YouTube арнамызға түсіріп жатқан бұл алғашқы видеомыз. Бұл таныстыру видеосы болады. Мен Айдана, және де екінші ұлым Амир, ең кішкентай ұлым Ариф және де үлкен қызым Асима бар. Одан соң Арсен бар. Асима мен Арсен таңертең видеоға түсіріп үлгере алмай қалдым. Олар мектепке кетті. Ал қазір Амир мен Арифті төбелесіп жатыр бұлар. Ал Ариф кірді. Қазір тобына кіреді, иә? Амирді қазір алып барам тобына. Бірінші Арифті кіргізіп алайын, иә? Ариф, сау бол дейміз ке? Шоколад. Шоколад. Я тоже хочу шоколад. Еркелейді біраз осылай. Жаным, жаным. Амирді түсіруді ұмытып кетіппін ғой. Мына садикке екеуін қалдырып, енді өзім жұмысқа қарай шығып бара жатырмын. Ал жұмысқа қарай жол тарттым. Менің жұмысым балабақшада балдарға, қыздарға би үйрету. Яғни утренниктер болады ғой балабақшада, 8 наурыз, 22 наурыз, жаңа жыл деген сияқты, соларға би дайындап шығарамын. Қазір, құдай қаласа, жұмысқа жетіп болған соң, жұмысымнан бір үзінді түсіріп, осы YouTube арнама, осы видеоға салатын боламын, сіздерге көрсететін боламын, иә. Міне, менің балабақшадағы жұмыстағы шәкірттерім, жандарым, сол қазір билеп болды. Ал біз садиктен қайттық үйге. Арифтай, Амиртай. Садик қандай болды? Ей, ондай нәрсе көрсетпе. Ал сәлем, сәлем, достар! Біздің каналға қош келдіңіздер. Бұл мен Арсен інім. Бұл мен Айша әпшем. Біз сіздерге ұнайтын видеолар Қызықты видеолар түсіріп салатын боламыз, иә, каналымызға. Сосын Біз біздің каналға Иә. лайк